Еңбек ардагері, белгілі қаржыгер, салық қызметінің үздігі Дайрабай Ысқақов биыл 75 жасқа толды. Осыған орай облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев мерейтой иесін қабылдап, құрмет көрсетті. Дайрабай Ысқақұлы қаржы жүйесінде табан аудармай 40 жылдан астам уақыт қызмет істеген білікті маман. Еңбек жолын 1970 жылы облыстық қаржы бөлімінде экономист болып бастаған ол, білім біліктілігінің арқасында қызмет баспалдағына сатылап көтерілді. 3 жылдан астам Батыс Қазақстан облыстық қаржы басқармасының басшысы болып қызмет атқарды. Ал 1991 жылы туған жерге келіп, енді ғана құрылып жатқан салық саласын басқарды. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдары қай салаға болмасын қиындық тудырғаны рас, тіпті ірі кәсіпорындар мен өндіріс орындары тұралап қалды. Ысқақовтың іскерлігінің арқасында сол кезде біршама жұмыстар атқарылып, облыстың салық комитеті қызметтік автокөлікпен және компьютермен жабдықталды. Міне осылайша аймақтың дамуына, халықтың әл-ауқатының жақсартуға, қаржы салық саласын өрістету жолында өлшеусіз еңбек еткен Дайрабай Ысқақовқа облыстың құрмет грамотасы табысталды. Облыстық салық комитетінің тізгінін ұстаған Дайрабай Ысқақовтың қажырлы еңбегі мен ұйымдастырушылық шеберлігін атап өткен жөн. Қазіргі облыстық салық қаржы саласындағы тәжірибелі буын білікті мамандар, лауазымды тұлғалардың көпшілігі Дайрабай Ысқақовтың тәлімін алған толқын екені сөзсіз. Бүкіл ел үшін өтпелі кезең болған жылдарда қат-қабат қиыншылықтарға қарамастан бюджет қазынасын толтырып, өңіріміздің әлеуметтік-экономикалық дамуы жолында өзіндік ізін қалдырды. Ел игілігі жолындағы еселі еңбегі үшін құрмет орденімен марапатталды. Дәкеңнің бұл облыстағы, республикадағы осы салық жүйесіне, қаржы жүйесіне өзінің ізі бар, сайрап атқан жолы бар. Аудандардағы барлық салық органдары қазір енді қайта кішкене кішірейіп қалды ғой. Ол кезде біраз әр ауданда 30 шақты адам болатын тұғын. Соның бәрін де осы ғимаратпен, сонан кейін компьютерлердің бірінші келіп жатқан кездері, сол кезде компьютеризация, соның бәрін осы жасап, ең алдыңғы қатарлы республикадағы осы салық органдары біздің облысымызда болды.